бізге 30 бүтін жүзден 24 бөлінген нөл бүтін жүзден 42 деген мен мынадай екі ондық бөлшекті бөлу амалы берілген екен енді осын орында үшін онда мен бұларды баған түрінде бөлу арқылы есептей аламын сонда жазатын болса, отыз бүтін жүзден 24 бөлінген нөл бүтін жүзден 42. сонымен осыны есептейтін болсақ енді мына бөлуді біз тағы басқаша қалай елестетсек болады яғни мен бұны бөлшек арқылы жаза аламын ғой онда жазатын болсақ міне көріп отырғандарыңыздай отыз бүтін жүзден ден 24. енді осыны бөлеміз 0 бүтін жүзден 42-ге. сонда мынаны бөлшек ретінде жазайық келесі 0 бүтін жүзден ден 42. сонымен мына бөлшек ретінде жаздық яғни бөлі амалын бөлшек ретінде жаздық енді осыны есептеуге ыңғайлы қылу үшін бұның алымын да бөлімін де бірдей санға көбейтеміз сол кезде бұның мәні өзгермейді екен олай болса бірінші онға көбейтеміз онда өтір бір орынға жылжиды келесі тағы да онға көбейтсе ол тағы бір орынға жылжиды екен сонымен бұның алымын да бөлімін де жүзге көбейтуіміз керек екен олай болса жазайын алымын жүзге көбейтеміз ал енді бұның бөлімінде жүзге көбейтеміз сонда жүзге көбейтетін болсақ яғни мына үтір екі орын жылжиды олай болса үш мың жиырма төрт болады екен алымы ал бөлімі мына үтір көріп отырғандарыңызда екі орын оңға жылжыса ол қырық екі болады екен сонда бұны жазатын болсақ бұл тең үш мың жиырма төрт бөлінген қырық екіге тең болады екен бөлу қырық екі сонымен міне екі бүтін санның мынадай қатынасы шықты ал енді бұны баған түрінде бөле аламыз ғой соны орындайық яғни міне мына бастапқы берілген екі ондық бөлшекті бір біріне бөлу амалын алымында бөлімінде жүзге көбейту арқылы біз міне мынадай екі бүтін санның қатынасы ретінде жаздық ал енді ондай болса бұны өзгертейік қазір мына үтіріміз болмайды екен өйткені екі орын оңға жылжыды ғой міне біреу екеу келесісі мына нөлді өшірейік Және мына өтірді өшірек сонда 3024-ті 42-е бөліуіміз керек екен. Ал олай болса бастайық. Бірінші бұны есептейтін болса, ал қарайық. 30, 30, 30 ол 42-ден кіші болғандықтан, мынау жүздіктерді қарастырамыз. 302. 302-нің ішінде 42-ні ешіретке зесеттеген сұраққа жауап берейік. 8-ден беретін болса, ол 320-дан да үлкен сан шығады. Демек онда бұған біз 7-ден беруіміз керек екен. Жазайық. 7. Сон мен мына 7-ні 42-ге көбейтеміз. Қанша шығатын есептейік? Бірінші 7 мен 2-ні көбейтеміз. 14, яғни 4 мұнда. Және бір ойда қой. Яғни 4-ке 7-ні көбейтсек 28, мына 14 дегендегі ойдағы бірімізді қосатын болсақ, 28-ге бірді қосамыз, 9 шығады екен. Яғни 294 шықты. Аз айтайық осыны. Көріп отырғандарыңыздай, мына 2-ден 4-ті аз айта алмаймын. Ол үшін мына 1-де мына алдынан, яғни 10-дықтан біреуін қарыз қалады. Сонда бұл мынау 2 емес, бұны басқа жасақ 10-2. Ал бұл 0 емес, бастапқыда 10 еді ғой. Ал бұл біреуін сәйкесінше мұнда берді, демек онда бұл 9 болады екен ал мында жүздік үш жүздік еді ол екі жүздік болды сонымен азайтатын болсақ міне ден екіден төртті азайтамыз сегіз келесісі тоғыздан тоғызды азайтамыз нөл екіден екіні азайтамыз 0 шықты ал енді келесі, мына көріп отырғандарыңыздай бірлікте тұрған төртті түсіреміз ғой яғни бұл төмен түсіп мына сегіздің қасына жазылды яғни 84 енді келесі сұрақ мына 84 төрттің ішінде 42 екі неше рет кездеседі деген сұраққа жауап берейік оның жауабы әрине екі болады сонымен екіні қырық екіге көбейтсек сексен төрт екен азайтамыз сонда сексен төрттен сексен төртті азайтатын болсақ нөл яғни ешқандай қалдық қалмайды екен сонда үш ті жиырма төртті бөлгенде оның жауабы жетпіс екі екен Ал олай болса сәйкесінше бұның да жауабы көріп отырғандарыңыздай міне 3024-ті 42-ке бөлдік, бұның жауабы да 72-ке тең. Ал бұл деген нені білдіреді? Мына бастапқы екі ондық бөлшектің қатынасы. Ал бұл деген нені білдіреді? Мына көріп отырғандарыңыздай 30/124 деген мына ондық бөлшекті 0/142-ке бөлетін болсақ, оның да жауабы 72 болады деген шығады екен.